Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер? Бүгінгі тақырыбымыз ұлттық кестелеу технологиясы. Бұл презентация ұлттық кестелеу өнерінің негіздерінің, тігіс түрлерінің және ұлттық өрнектерді композицияда қолдану дағдыларын қалыптастыруға арналған. Біз қазақ халқының бай мәдени мұрасының бірі болып табылатын кестелеу өнерінің қыр-сырын ашамыз. Кестелеудің мақсаты мен міндеттері ол ұлттық кестелеудің негізгі тігіс түрлерін орындау және ұлттық өрнектерді композицияда қолдану дағдысын қалыптастыру. Міндеттері матаны және жіптерді кестелеуге дайындау, ұлттық өрнек негізінде эскиз құрастыру, қарапайым кестелеу тігістерін орындау, түстер мен өрнек үйлесімділігін сақтау, ұлттық стильде сәндік бұйым кестелеу. Ұлттық кестелеу курсының негізгі мақсаты студенттерді Қазақстанның ұлттық мәдени мұрасымен таныстыру, кесте өнерінің тарихын, түрлерін, қолданылатын материалдар мен технологиялық әдістерін үйрету арқылы олардың шығармашылық және практикалық дағдыларын дамыту. Мәдени және тарихи тұрғыдан студенттердің ұлттық кестені шығу тарихы мен дәуірлер бойы дамуы мен әр аймақтың ерекшеліктерімен таныстыру, кестенің символдық және эстетикалық мәнін түсіндіру, теориялық тұрғыдан кестенің түрлерін, геометриялық, гүлді, анималистік аралас үйрету, қолданылатын материалдар мен құралдармен таныстыру, мата, жіптер, инелер, рамка, бояулар сияқты кестелеудің технологиялық кезеңдерін түсіндіру, эскиз жасау, тігу әдістерін аяқтау. Кестелеуге дайындық. Мата мен жіптерді таңдау. Кестелеу үшін дұрыс мата мен жіптерді таңдау жұмыстың сапасы мен эстетикалық көрінісі үшін өте маңызды. Матаның түрі, тығыздығы және жіптің құрамы кестелеу техникасына әсер етеді. Матаның түрін анықтау, яғни зығыр матамы, мақта матамы, жібек матамы, жіптің түсі мен қалыңдығын таңдау, кестелеуге арналған құралдарды дайындау, яғни ине, қайшы, кергіштерді. Ұлттық ою-өрнектерді құрастыру. Эскизді дайындау. Ұлттық өрнектердің негізінде болашақ кестелеу жұмысын эскизін құрастыру. Бұл кестелеудің негізгі идеясын және композициясын анықтайды. Өрнек таңдау. Қазақ халқының бай өрнектерін қорынан өзіңізге ұнаған үлгіні таңдап, оның мағынасын түсіндіру, түс үйлесімділігін, таңдалған өрнекке сәйкес түстер палитрасын жасау, бұл кестелеудің әсемдігін арттырады. Түс үйлесімі кестенің көркемдік сапасын, өрнектің ерекшелігін және ұлттық стилін анықтайтын негізгі элементтердің бірі. Дұрыс таңдалған түстер кестені әдемі, көзге жағымды етеді және символдық мәтінді күшейтеді. Оның ережесі негізгі түстер қызыл, өмір, қуат, сәттілікті білдірген, көк, аспан, тыныштықты білдірген, сары, молшылық, жарықты білдірген, жасыл, табиғат, өсуді білдірген, қара, қорғаныс, тұрақтылықты білдірген, ақ, тазалық, пәктіктің белгісі болған. Түстер үйлесімі, контраст үйлесім, қарама-қарсы түстер қолданылып, өрнек анық көрінген, мысалы қызыл және көк деген сияқты. Гармониялық үйлесім, жақын түстер бір-біріне қолданылып, жұмсақ көрініс берген, мысалы жасыл және көк. Символдық үйлесім, ұлттық дәстүр мәнге сәйкес түстерді таңдау, мысалы қызыл, қара комбинация, батылдық пен қуаттылықты білдірген. Ою-өрнек маңызы, ою-өрнек кестенің негізгі безендіру элементі болғандықтан, ол ұлттық мәдениеттің символдық, көркемдік және эстетикалық мәнін көрсеткен. Геометриялық өрнек, ромб, үшбұрыш, квадрат, сызықтар көбіне қарапайым, симметриялы, әдетте киім, көрпе, шатырлар үшін қолданылған. Гүлді және өсімдік мотивтері, гүл, бұтақ, жапырақ, табиғаттан алынған мотивтер, киім мен тұрмыстық заттар безендіруде жиі қолданылған. Анималистік мотивтер, құс, жылқы, киік, үй жануарлары символикалық мәнге ие, қорғаушы немесе сәттілік әкелуші деп есептеледі.
Комбинированный өрнек ол бірнеше мотивтерді біріктіру, геометриялық, гүлді немесе анималистік мотивтерді пайдалану, күрделі және сәндік композициялар үшін. Қолдану ерекшелігі өрнек симметриялы болу керек, әсіресе геометриялық кестеде. Түстер мен өрнектердің үйлесімі ұлттық дәстүрге сай таңдалады. Өрнек, киім, аксессуарлар мен интерьер элементінде нақты бір мәнді көрсету мүмкіндік, молшылық, қорғау, сәттілік болып саналады. Кестелеу тігістерінің түрлері ол кестелеу қолданылатын негізгі тігістерін меңгеру. Бұл өнердің іргетасы. Әр тігістің өзіндік ерекшелігі мен қолданылу аясы бар. Айқыш тігіс ең кең таралған және қарапайым тігіс түрі әр түрлі өрнектерді жасауға мүмкіндік береді. Тізбек тігіс контурларды және сызықтарды кестелеуге арналған өрнекке көлем береді. Тегіс тігіс үлкен беттегі толтыруға және тегіс жылтыр эффект беруге қолданылады. Түйінді тігіс кішкентай нүктелер немесе гүлдердің ортасына жасау үшін қолданылады. Бұйымға ерекшелік береді. Тәжірибелік тапсырмалар ол өрнек үлгісін таңдау, ұлттық өрнек үлгісін таңдап, оның эскизін дайындау, матаны кестелеуге дайындау, кергішке тарту, өрнектерді белгілеу. Тігістерді орындау кестелеудің негізгі тігістері қолданып, өрнекті кестелеу. Бұйымды кестелеу ұлттық стильде шағын бұйымда орамал, белбеу, жастықша кестелеу. Соңғы өңдеуде кестеленген бұйымды соңғы өңдеу және оны бағалау керек. Ұлттық стильдегі бұйымдардың маңыздылығы мен ерекшелігі ол ұлттық стильдегі бұйымдар Қазақстан мәдени мұрасының көрінісі, халықтың тұрмыс салтында қалыптасқан көркемдік дәстүрдің жалғасы. Мұндай бұйымдар тек сәндік қана емес, символдық мәнге ие болып, қолдану арқылы мәдени дәстүрін насихаттайды. Ерекшеліктері өрнек пен түстер ұлттық дәстүрге сәйкес таңдалады. Көбінде геометриялық, гүлді немесе анималистік мотивтер қолданылады. Материалдар киіз, мақта, жүн, зығыр, жібек деген маталарды пайдаланған, көбінесе тігіс, кесте немесе ою өрнек арқылы безендірген. Ұлттық стильдегі бұйым түрлері ол киім бұйымдары, көйлектер, ұлттық ою өрнекпен кестемен безендірілген мерекелік киімдерге жиі кездеседі. Тон, камзол, шапан көркемдік және практикалық мәнге ие қысқы және салтанатты киімдер, белдік және аксессуарлар өрнек арқылы сәттілік немесе қорғаушы символ көрсетеді. Тұрмыстық бұйымдар, көрпелер, кілемдер, жастықтар, ұлттық өрнектермен кестеленген немесе тігілген, шатыр мен киіз үй элементтері, киіз үйдің ішкі және сыртқы безендіруде қолданылатын өрнектер, ас үй ыдыстары мен әшекейлер, металл немесе ағаштан жасалған ою өрнекпен сәнделген. Сөмкелер, аяқ киім, бас киім ұлттық мотивтер мен кестелермен толықтырылған. Зергерлік бұйымдар, сырғалар, алқалар, білезіктер символикалық мәнге ие. Қолөнер бұйымдары, киізден жасалған бұйымдар, кестеленген немесе оюлы декоративті элемент ретінде пайдаланған. Жүннен немесе теріден жасалған бұйымдар ұлттық өрнектермен толықтырылған. Ұлттық стильдегі бұйымдардың мәні символдық мән, өрнектер белгілі бір дәстүр мен наным, сенімдерді білдіреді, молшылық, қорғау, сәттілік деген сияқты. Көркемдік мән түстер мен композиция арасындағы эстетикалық әсерін береді. Мәдени мәні ұлттық ерекшелікті сақтайды, дәстүр мен тарихты насихаттайды. Түстер мен өрнектердің үйлесімділігі ұлттық кестелеуде түстер мен өрнектердің үйлесімділігі ерекше маңызға ие. Әр түс өрнектің өзіндік мағынасы бар және олар бір-бірімен үйлесімді болуы керек. Қызыл түс, жасыл, көк, сары, күлгін түстер әрқайсысы өзінің мәнін берген. Мысалы, қызыл түс от, күн, жылулық, өмірдің мәнін берген. Жасыл көктем, жастық, өсу, өмір деген сияқты. Көк аспан, су, тазалық, бейбітшілік. Сары түс байлық, молшылық, даналық, күлгін, даналық, құпия, руханиялық мағыналарды білдірген.
Қорытынды меңгерілген дағдылар ол тарих мен түрлері, ұлттық кестелеудің тарихын және түрлерін білдіру, тігістерді орындау, кестелеу тігістерін еркін орындай алады, өрнектердің мағынасы ұлттық өрнектердің мағынасына түсінеді және қолдана алады, дәстүр мен заманауилық, ұлттық дәстүр мен заманауи сәнді үйлестіріп бұйым жасай алу. Кестелеу өнерінің болашағы ол ұлттық кестелеу өнері бұл тек қолөнер ғана емес, сонымен қатар ұрпақтан ұрпаққа жалғасып келе жатқан мәдени мұра, оны сақтап дамыту біздің міндетіміз. Өнер халықтың жаны, оның мәңгілік өмірінің кепілі. Бұл өнерді үйрену арқылы біз тек әдемі бұйымдар жасап қана қоймай, ұлттық рухымызды жаңғыртамыз. Кестелеу өнері тек ұлттық мәдениеттің бір бөлігі ғана емес, сонымен қатар заманауи дизайн, сән және текстиль өнерінде маңызды рөл атқарады. Болашақта кестеу өнері ұлттық дәстүрді сақтау, жастар мен жаңа дизайнерлер арқылы халықтық мәдени мұраны насихаттайды. Сән және текстиль индустриясында киім, аксессуарлар, интерьер және өндірістік текстильде қолданылады. Шығармашылық дамуда жаңа технологиялар мен материалдарды пайдаланып, жаңа стильдер мен әдістерді қалыптастырады. Заманауи тенденциялар, технологиялық жаңалықтар, компьютерлік кескіндеу, лазерлік кесу, заманауи тігіс машиналары арқылы кесте жасау процесі жеңілдетіліп, жылдамдығы арттырады. Синтетикалық және экологиялық материалдар кесте жасау үшін қолданылатын жаңа жіптер, маталар мен бояулар қолжетімді болып келеді. Фьюжн стиль ұлттық мотивтегі қазіргі заманғы сән элементтермен үйлестіру, дизайндағы интернационализация, ұлттық өрнектерді халықаралық сән мен интерьерде қолдану. Білім мен тәжірибеде студенттер мен жас дизайнерлерге кестелеу техникасын меңгеру арқылы кәсіби дағдылар дамыту мүмкіндіктері бар. Практикалық сабақтарда композициялық түстер үйлесімі, өрнек сызу дағдылары болашақ мамандар үшін маңызды тәжірибе. Шеберханалар мен көрмелер ұлттық кесте өнерін әлемге танытуға және танымал етуге мүмкіндік береді. Кестелеу өнері өткен дәуірден қазіргі заманға жеткен мәдени мұра, болашақта оны сақтау, дамыту және заманауи технологиялармен үйлестіру арқылы ұлттық мәдениеттің әлемдік деңгейінде көрінуге үлес қосуға болады. Ұлттық кестелеу Қазақстанның мәдени мұрасы мен қолөнер дәстүрінің маңызды бөлігі болып табылады. Оның тарихы мыңдаған жылдарға созылып, көшпелі халықтың тұрмысында сәндік, символдық және практикалық мәнге ие болған. Кестені өнер арқылы адамдар өздерінің мәдени ерекшелігін, дүниетанымын және шығармашылық қабілетін көрсеткен. Қазіргі уақытта ұлттық кесте өнері тек қолөнер ғана емес, сонымен қатар сәндік, стильдік, киім-кешек және интерьер дизайнында қолданылатын заманауи технологияға айналды. Студенттерге кестелеу технологиясын үйрету шығармашылық қабілеттерін дамытып, ұлттық мәдениет пен дәстүр сақтауға ықпал етеді. Практикалық тапсырмалар арқылы студенттер өрнек сызу, тігу техникасын меңгеріп, түстер үйлесімі мен композицияны дұрыс қолдану үйренеді. Бұл өнер түрі болашақ дизайнер мен қолөнершілер үшін маңызды тәжірибе болып табылады. Студенттердің шығармашылық қабілеттерін дамыту, өрнек сызу және тігу дағдыларын қалыптастыру керек практикалық сабақта. Кесте өнерін заманауи дизайнда, сәндік, текстильде және интерьерде қолдану мүмкіндіктерін көрсету керек. Өнер арқылы ұлттық дәстүрді сақтау мен насихаттау керек. Болашақ мамандықта бағытталған дизайнерлерге, қолөнершілерге және текстиль саласының мамандарына кәсіби тәжірибе керек. Практикалық сабақтар арқылы композиция, түстер үйлесімі және тігіс техникасын меңгеру керек. Осымен кестелеу технологиясын
дәрісі аяқталды. Тақырып толығымен ашылды. Назар аударып тыңдағандарыңызға көп рахмет. Келесі кездескенше қош сау болыңыздар.